Қызылордада жылу арзандады. Облыстық табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау департаменті тарифтік сметада көзделген қаржының жұмсалуын тексеріп, тұтынушыларға 62 миллион теңге көлемінде залал келген анықтады. Құзырлы орган аталмыш қаражатты тұрғындарға қайтарып беру мақсатында уақытша өтемдік тариф енгізіп, жылу бағасын 3,6%-ға арзандатып отыр. Айта кетейік, Қызылорда жылу электр орталығы қаладағы 400-ден астам көпқабатты үй мен 700-ге тарта жеке секторға коммуналды қызмет көрсетеді. Енді уақытша тарифке сәйкес жылудың шаршы метріне 82, ал 1 гигакалориіне 2800 теңгеге жуық қаражат төленеді. 2013 жылдың қорытындысымен мына біздің қалаға жылу беретін жылу электростанциясы коммуналдық мекемесін тексергенімізде 2032 миллионға тарифтік сметаның және де инвестициялық бағдарламаның орындалмағаны анықталды. Мекеме халықтан алды 62 миллион теңгені. Енді біз оны қайтып беруіміз керек. Енді жеке-жеке әрқайсына қайтып беру мүмкін емес. Сондықтан 2001 қаңтардан бастап өтемдік тариф енгізілді.